ұлттық банк қазақстандағы банк секторын реттеуге тағы 500 миллиард теңгеден астам қаражат бөлмек бағдарламаға жарғылық капиталы 45 миллиард теңгеден кем қаржы институттары қатыса қазір елімізде мұндай 15 екінші деңгейлі банк бар бүгінде банк секторының қарызы 15 бүтін триллион теңгеге тең оның 11 пайызы мерзімі өтіп кеткен несиелерден құралған Тәл осы жағдайды 2022 жылға дейін сөйті үшін ұлттық банк екінші деңгейлі банктерге қолдау өрсетіп олардың потенциалды қарыздарын жабуға жәрден деспек.